Евгений Арсланұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университетінде осы университеттің белсенді жастарымен есті кісілердің қатарында болғым келсе деген тақырыпта кездесу өткіздім. Бұл тақырыпты мен Абай атамыздың 15-ші қара сөзінен алдым. Яғни қазіргі заманда оның ішінде мені және жастар не қызықтырады? Жалпы әлем бойынша мына кейінгі буынды қазіргі заман жастарын мына мотивация, өзгеріс, жетістікке жету, жақсы қарай өзгеру деген сияқты тақырыптар қызықтырады. Енді мен өзім ағылшын тілінде түпнұсқада осы тақырыптардың бәрін, кітаптардың бір қатарын оқыдым, мотиваторлармен таныспын, бірақ олардың жазғандары көңілімнен шықпайды. Маған осы тақырыптарды Абайдан, Шәкәрімнен, Мәшһүр Жүсіптен, Әлихан Бөкейханнан, басқа да өзіміздің осындай қайраткерлерімізден тапқан ұнайды. Мына есті кісілердің қатарында болғым келсе деген тақырып бұл адамды уақытын тиімді өткізуге, яғни time management, time regulation, сосын мына жетістікке жетудің құралдары, сосын адамның өз-өзіне есеп беруі. Осы жағынан осындай инсайттарды таптым осы қара сөзден. Сондағы білімді бөлсем, жалпы менің осы өзіміздің жастарға және оның ішінде осы Қазақстанға және оның ішінде ары қарай мақсатым бүкіл дүниежүзіне таратқым келетін идея ол Абайдың толық адам идеясы. Мен үшін толық адам дегеніміз ол бірінші кезекте жетістікке жеткен адам және екінші кезекте жетістікке жету жолында жүрген адам. Мысалы, рухани дамуды Абай атамыз жылы жүрек деп айтады, жылы жүрек. Ал интеллектуалды дамуды Абайда нұрлы ақыл дейді. Ал үшінші физикалық дамуды ыстық қайрат дейді. Төртінші материалдық дамуды Абай атамызда кетпес дәулет дейді. Яғни мен өзіме алдыма қойған үлкен бір мақсатым осы толық адам идеясын төрт даму арқылы насихаттау. Қазақша даму жол ол толық адам деп насихаттағым келеді. Енді осындай өзімнің көрген білгенімді, ойға түйгенімді университеттің өзім оқыған, өзім түлеп ұшқан осы университеттің жастарымен, студенттермен бөлістім.